Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге Рахаблокс. Достар, біз бүгін рождественный хоррор ойнайтын боламыз. Так, қараңыздар, лайк бас деп жатыр, иә. Давайте, достар, лайк басып жазыңыздар. Достар, давайте, достар, 500 подписчикке жеткізіп тастаймыз. Қараңыздар, мына жаңа жылдың настроениесін істеп қойыпты хоррордан. Давайте, достар, уже жаңа жыл, жаңа жылдарыңыз құтты болсын, достар! Сағат 12-де уже салют салюттарыңызды айтасыздар. Так, не істейміз? Бастаймыз қыр хоррорымызды. Мынау не? Один, два игрока дейді. Давай, кеттік. Ойнайсың ба? Кеттік, жүр, басып отырыңыздар. Өте қызық, мен ойнап көрмегенмін. Рождественный хоррор деп тұр екен, ужас деп тұр, то есть. Так, біз келдік, походу. Ночь первый дейді, бірінші күн. Твой первый день на новой работе дейді. Достар, біз жұмыс істейін деп жатырмыз, прикиньте. Так, от первого лица, өте керемет, маған ұнап тұр. Ой, мынау маска не? Уә. Войдите в мастерскую и прочитайте записку от Санты дейді. Кеттік. Так, мында не бар екен, қараңыздар бәрі. Қар. Қаратып жатырмыз, қараңыздар, достар. Ө, жалмауыз, қазір көрсетемін саған. Мә саған. Мә, бастаттым, достар, көрдіңіздер ма? Так, так, короче, бүйтіп алайық, қал, бісміллә, кірек ал. Войдите в мастерскую и прочитайте записку от Санты дейді. Санта бізге записка тастап кеткен екен, оқиық, достар. Читать запись. Добро пожаловать на Северный полюс. У вас есть мой список. Проверьте его дважды. Убедитесь, что все получают свой подарок. Счастливого Рождества дейді. Екі рет тексеріңіз дейді. Подпишитесь на свою смену, используя ударные часы дейді. Ол қалай? А, міне тұр, көрсетіп тұр екен, қараңыздар. Біз а, біз типа пойыздағы жұмыс адам жұмысшымыз екенбіз ғой, достар. Сағатымызды тіркедік. Мә саған. Так, басқа не істейміз? Жриппер дейді. Так. Мә, мында ойыншықтар бар екен, қараңыздар, достар. Не дейді? Возьмите заказ у кассира дейді. Давай, кеттік. Бізде задание берді. О, бізде адам келіп тұр. Саламатсыз ба, не қылайсыз? Принять заказ. Привет, добро пожаловать в мастерскую Санты, что вы же хотели Рождество дейді. А, біз типа ойыншық сатамыз, а? Эри, что такое сигма? Сигма, сигма бой десең, сигма деген емес, құрсын. Сигма, я просто очень хочу плющевого Санты, пожалуйста, дейді. Ты был хорош в этом году. Деп мен типа Сантаспын ғой, достар. На самом деле, Ерм, у меня есть Ерм. У меня есть каждый год, дейді. Молодец. Так, подарок береміз. Подарить подарку. Мә саған подарок. Ой. Неғып берілмеді? А, возьмите плющевый Санта, верните, верните клиенту дейді. А, мында, мында, берге, берге. Оны баса алмайсың, сен ойыншықты алып келесің, сосын барып аласың. Взять. Так. Өте қызық екен, что-то маған ұнап бастап жатыр. Так, мына подарокты берейік, ма саған. Алсайшы, мен саған беріп тұрмын. Не ма, алып келші ар жақта подарокты. А, алып келші. Давай, берейік енді. А, походу, сен, мен сені алып кел, мен сені алып келеді екенмін ғой. А, иә, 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 иә. Бәсе. А, болды, молодец. Вот и все дейді. Бәрі болды, ма, подаркыңды ал деді. Эрім, аты Эрім екен. Рахмет дейді, кетіп бара жатыр, қараңыздар. Кетіп бара жатыр. Ей, ана жоқ болып кетті. Ойбай, бісміллә, кім ашты есікті? Уа! Десең. Принять заказ. Привет, добро пожаловать в мастерскую Санты. Что вы хотели на Рождество дейді. Не подарок сыйлаймыз деп айтып жатырмыз. Что-нибудь, я думаю. Не можете придумать ничего? Ештеңе ойлап таба алмайсыз ба дейді. Я на самом деле не верю во все это, это глупо дейді. Мен бұндай Сантаға сенбеймін дейді. Тогда зачем ты пришел дейді. Онда не үшін келдің сен дейді. Мои родители сделали меня, дейді. Сделали че? Не істеді сен, мамаң, ата анаң? Мә саған подарок, мә. Подарить подарок, дейді. Подарок алып келе сал, көмекшім. Бұл жерде мен бастық боламын. Түсіндің ба? Сен, саған есім қоямыз. Сенің есімің Анжела дейміз. Анжелейшн. Вернуть. Өзің істей бер, иә, иә ма? Так, мен осы жерден сөйлеп отырушымын ғой. Ойбай, достар, не дауыс шығып кетті? Дайте. А, маған беріп тұр ма? А, түсіндім. Маған да істеу керек па? Возьмите уголь, дейді. А, и потом вернуть, дейді. А, біз сонда бұған уголь сыйлайын деп жатырмыз ба? Ха, вот и все, дейді. Чтобы не было, чтобы что-то не было, дейді, не дейді? Давай. Кстати, когда-то в выходные за поэзию я слышу что-то на радио, дейді. Возможно, вы захотите проверить это? Спасибо за отзывы, дейді. Кетіп қалды. Я действительно должен выключить радио и посмотреть, в чем идет шум. Не дауыс ол? Давайте радионы қосайық. Ей, мына сиреноголовыйдың несі ғой? Внимание, все граждане Северного полюса, дейді. На свободе находится убийца, который называет себя доктор Фрост, дейді. Өлә, достар, бір маньяк дос, доктор Фрост звучит как сыр, дейді. Доктор Фрост деген маньяк бар екен, достар, қашайық, кет. Андай аққала тұр екен, аққала өте қорқынышты екен, иә, қараңыздаршы. Он принес с собой снежную бурю, вот как ты знаешь, что он, что тебя не идет. Это достаточно для сегодня вечера, дейді. Как мне пройти через смену после того, как услышал это, дейді. Мынадан кейін сменаны қалай істейміз деп жатырмыз. Короче, мен саған қазір көрсетемін, саған қалай қылу керек екенін. Мә саған жалмауыз. Ала салайын. Позвольте мне убирать, успокоить мой разум, дейді. Так, очистить, дейді, давай тазалайық. Үй жинаймыз деп құрсын. Үй жинаймыз деп қой. Заведениемізді жинайық. Мұнда адамдар аз екен. Мына біз өте алыс жерде жұмыс істейтін сияқтымыз. Что за первая смена, дейді. Время вылетать. Сейчас я выключу, чтобы закончить смену, дейді. Сменамызды өшірейік. Сменамыз бітті біздің, достар. Так, екінші күн болады, походу. Доктор Фрост деді, жаттап алдық. Біз уже пойызбен келдік тағы жұмысымызға. И бір кола, и бір фанта бере салыңыз. Я должен убедиться, чтобы кормлю оленей, дейді. Кормлю оленей деген. А, возьмите сено, накормите оленей, дейді. Ойбай. Міне сендерге жұмыс, достар. Бізде олень бар ма, не? Бізде ой, олени бар екен, базар жоқ, достар. Накормим. О, екеу. Ана біреуін алса, мен қазір. Не істеп жатсың, ей, көке? Анжела, не істеп жатсың, Анжела? Так, мен мынаған қоямын, ол анаған қойсасын. Үшеу болады, и сонымен төртеу бола ма? Так, хопля. Все, оленіміз бітті. Люди должны начать появляться в любую секунду, дейді. Мына барып көрейікші, кеттік. Опта. Привет, добро пожаловать в мастерскую Санта. Что бы хотела за на Рождество, деп. Спортзал, дейді. Суп, мне просто нужен новый баскетбольный брат, дейді. Да, я уверен, что мы можем это сделать, дейді. Спасибо, брат мой. Последний попал, когда я стрелял во троих братьев, дейді. Мә, прикол екен мына жігіт, қараңыздаршы. Маған сразу сорпа беріңдер, дейді. Друг, конечно, я просто нахожусь в своем дружелюбнее, дейді. Ой, бопты, саған қазір баскетбольный доп береміз. Бұл доп сұрап жатыр. Ма саған. Ей, тұр, Анжела, мешать етпей, ұят болады. Тұра. Тұрмаймын, өзің тұрып бар десе. Спасибо, брат, счастливо. Е, мынау үстіне ештеңке кимей ма сонда? А, достар. Ештеңке кимей ма үстіне? Е, мында полицейский келе жатыр, қараңыздар. Саламатсыз ба? Жағдайыңыз қалай? Привет, добро пожаловать деп біз айтамыз, как всегда. Эй, я хотел бы наверняка для моего сына, дейді. О, блин, она хороший мальчиком, осы жылы жақсы бала болды ма ол деп біз сұрап жатырмыз. Лучше у него прямо, дейді. Не прямо, дейді. Давайте қазір оған подарок береміз. Это здорово, я посмотрю, что у нас есть для гордого отца, дейді. Біз оған не подарок берсек, ол давай ана ойыншық беретін шығармыз. Біз, походу, мен интуицияны не дейтін көреміз. А, жоқ. Біз оны қала береді. Дайын, полицейский офицер. Вот ваш заказ деп қойып береміз. Спасибо Рождеством. Кстати, я слушаю, что доктор Фрост направляется сюда. Дейді. Чего? No! Следи за мной, дай мне знать, если ты что-нибудь увидишь. Спасибо, будет делать офицер, дейді. Доктор Фрост мына жаққа келе жатыр, дейді, достар. Өлә. Мужик, это работа пахнет, дейді. Ну, пахнет, пахнет қой. Ана қыз, ей, берге, берге. Доктор Фрост өлтіріп кетпесін бізді. Мынау емес па? Опасно, опасно. Привет, добро пожаловать в мастерскую Санты, что вы хотите? Сәлеметсіз бе, не қалайсыз? Эй, маған бір книжка беріңіз, дейді. Күте тұрыңыз, қазір әкеліп беремін. Какой размер вы хотите? Просто обычный размер, пожалуйста. Дейді, короче, это жарайды, қазір беремін. Так, о, походу, мына мышка шығар. Ты понял? Спасибо, я так взволновалась. Білдім ғой осы екен, достар. Бірақ офицер не айтқан? Неғып офицер осы кезекпен кетті қазір. Осыдан кейін, достар, доктор Фрост келеді деп ойлаймын. Маньяк. Бағана жаңалықтарда, радиода айтқанша. Спасибо Рождеством. Күте тұрыңыз вам. Ей, сен что-то подозрительный болып тұрсың что-то. Мына мен қорқытайын деп тұр, достар, шынымен отыр. Мусорды алдым. Так, мусорды алдым, достар. И мусорный ящикке тастайтын боламыз қазір. Все. Ой! Жаным долды ғой. Не мынау? Ей! Келмейсің ба сен, Анжела? Жарайды, онда мына көкемен сөйлесейін. Мені шошытып жіберді мынау жынды. Эй, могу я спросить, что ты здесь делаешь? Не істеп жүрсің мынандай жерде, жынды? Адам жаурап атса. Хобоп дейді. Просто ищу какие-то оставшие игрушки, дейді. Аға, ол болмайды. Мында опасно ғой. Давайте мен сізге лучше тегін ойыншық берейін. Сіз не істейсіз оны? Да я видел полицию, но я не знаю, что происходит, дейді. Білмеймін, дейді оны. Маска киіп аласың ба? Убийца на свободе, следите за ним, дейді. Следите за ним деп айтып жатырмыз, короче. Ом, спасибо, что даете мне знать. Если я увижу что-нибудь, я вам расскажу, дейді. Нет проблем, но я ненавижу говорить, что при неведении можешь поставить его в список непослушных, дейді. Нет, я, пожалуйста, я пойду, дейді. Мынау, типа, бомж ба, сондай ғой. Мынау бомж ба деймін, походу. Болады. Жаңа жылға қарай даже. Жаңа жылда 12 деген салюттар атылады, достар. Так, подпишитесь на свои смены, чтобы удержать часы, дейді. Так, мен өзім бір өзім смен дамыдым. Короче, ана қыз уволить етіп тастадым мен. Ол қыз айтады, мен ой, сағат 12-де отбасыммен тойлаймын деді ғой. Мен 12-ден кейін уже жұмысқа келіп тұрмын, қараңыздаршы, достар. Бұл болмады енді ол. Так, сағатымды қабылдадым. Бағана шошып кеткенсің ғой, достар, бомждан. Ей, мынау кім тағы? Саламатсыз ба? Красавчик қой мынау деген. Очки киіп алыпты. Привет, саламатсыз ба? Қош келдіңіз, сізге подарки берейін ба, дейді. Модный мужчина, дейді. Эй, я хотел бы игрушечную машину, которая будет соответствовать моей реальной жизни. Что это за машина? Не имеет значения. Мына машинаны айтып жатқан шығар. Осы машинаны береміз қазір. Вау, что много машин, дейді. Иә, мында көптеген машина. Да, я собираю их, дейді. Ойбай. Қазір береміз. Хопля. С Рождеством, дейді. Жаңа жылыңмен. Рахмет, сізге де бірге болсын, деді. Подаркасын алып кетті, ырза болып кетіп бара жатыр. Бір түсінген, пойыз жақта біз осындай жұмыс істейміз осында. Е, мына бомж қайтадан келе жатыр ғой. Саламатсыз ба? Привет, добро пожаловать в мастерский центр. Разве я тебя не знаю? Мен сені танимын ғой, братан, деді. Нет, могу ли я взять плешивого Санта, дейді. О, я уверен, что знаю тебя, дейді. Я танимын ғой. Нет, я действительно хочу плюшевого Санта, пожалуйста, дейді. Бопты, қазір берем. Санта алғысы келіп тұр. Не волнуйся, у нас есть что-то для тебя, дейді. Санта береміз анаған. Спасибо, я не могу дождаться, дейді. Мынау ма? Уголь ғой мынау вообще-то. Уголь керек па, не саған? Санта уголь дейді. Түсінбедім вообще, достар. Неге уголь? Теф дейді. Теф деген не ол, достар? Это был не я. Это был не я? Достар, может, панельдегі бомж осыған киініп алған шығар, может, достар. Кейін маньяк. Доктор Фрост деген. Саламатсыз ба? Әдемі екен ағыз. Эй, я бы очень хотел полюбить плюшевого мишки, плюшевого мишки, дейді. Береміз. Ала ғой, қарындасым. Жаңа жылыңмен. 12-ден кейін салют атыңдар, біз шығып көретін боламыз. Буквально спасибо за Рождеством, дейді. Рождеством, Рождеством, Рождеством. Давай, пока. Так. Ойбай. А! Мынау не, достар? Маньяк! Кто смотрит сквозь стекло, расследовать, дейді. Достар? Кто смотрит сквозь стекло, расследовать. Мынау баңелдегі доктор Фрост емес па? Маньяк келіп тұр, қараңыздар. Эй, что это? Анау не істеп жатыр, достар? Вообще қаяққа кетіп қалды анау, жынды ма? О. Достар, свет өшіп жатыр, мен точно қорқамын. Қасымда Анжела да жоқ. Электричество включи, мне нужно сбросить его. Кетіп қалайықшы да, қорқыныштымын, қорқып жатырмын. Өлә, мен ар жақта ғой еще. Восстановить. Так, біреу өшірген баңелеге ау деймін. Достар, маньяк! Қаш! Қаш! Артыңа қарамай қаш! Маньяк қуалап жатыр, достар, қараңыздар. Қашайық, қашайық, достар. Тезірек қашайық. Маньяк мені қуалап жатыр. Өлә, қып-қызыл ғой мынау еще. Безопасность. О, есік жабылды. Маньяк қайда? Это должен тот человек, который все говорят, я должен спросить о помощи, дейді. Біреу кірді. Біреу есіктен кірді, достар. Чип, шығып кетті. Ойбай, мынау есік екен ғой. Так, полиция звонып жатырмыз. Тоғыз, чем ваши? Пожалуйста, отправьте помощь, дейді. Убийца, который на свободе, приходит за мной, дейді. Тезірек келіңіздерші. Хорошо, сохраняйте спокойствие. Какой твой адрес? Мен адресом Ербаева. На работе. Я работаю в мастерской Санты на Северном полюсе. Пожалуйста, будьте быстрее, дейді. Хорошо, я за вашими соболезнованиями. Күте тұрыңыз, қазір жібереміз. Өлә, достар, свет өшіріп тастады. Он вернулся. Достар, мен не істеймін? Оставайся живых, дейді. Жоқ. А, төбеге шығып жатыр. Қаш! Қаш, достар! Неше секунд? Өлә, 40 секунд, 40 секунд. Мына есік ашыла ма екен, көрейікші. Ашылмайды, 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 ашылмайды. Ладно, менің қасымда достар. Мен подарканы соңғы рет көзім жұмып көремін. Қазір мына мені ұстап алады. Үш, екі, бір. Полиция, келіңдерші, өтінемін. О, достар, ұттым. Вы выжили. Вам удалось, пока не явились полицейские, полиция сбежал пешком и до сих пор заботит. Короче, ұсталмады, қашып кетті да маньяк. Біз тірі қалдық, главный очередьте. Осы маньяк Санта Клаустың. Уф, достар, мен тірі шықтым. Қараңыздар. Давайте, достар, осымен видеомызды аяқтайық. Өте қызық болды. Жаңа жылдарыңызбен, достар. Не дейміз енді, денсаулықтарыңыз аман болсын, достар. Ең басты, ата аналарыңызды тыңдаңыздар. Жаңа өмір, жаңа бақыт сыйласын, достар. Жаңа жыл ма, 2026 ма, 2027 ма, қай күн уже, ұмытып қалдық. А, 2026, уже 2025 бітіп жатыр. Не дегенмен, иә, достар, сіздерге денсаулық тілеймін. Ең бастысы денсаулық дейді ғой, байлықтың бәрі денсаулықта. Достар, сіздерге аманшылық тілеймін. Давайте осымен видеомызды аяқтайық. Көп көп рахмет. Менің де каналымды, давайте, достар, осы каналды көтерейік, прям идеально қылайық, подписчик көтерейік, достар, 500 подписчик апарайық. И дальше, дальше, достар, дамип дамимыз. Давайте, достар, сау болыңыздар, жаңа жылдарыңызбен, достар, сау болыңыздар.